Hello, we have superlatives in this lesson. Күшейтпелі сын есімдер. And also words ever and present perfect. Ever когда-нибудь, когда-либо. Қашанда болсын. Present perfect аяқталған осы шақ. Verb vocabulary describing a town or city, сипаттау қалашықты немесе қаланы. Pronunciation, word and sentence stress. Сөз және сөйлемдегі екпін. What did you think of Rio? Сен не ойладың Рио жайлы? It's the most beautiful city I've ever been to. Ол ең әдемі қала мен когда-либо болған. Superlative cities. Күшейтпелі қалалар. Grammar. Superlatives past ever, past present perfect match the photos and cities. Which European countries are the cities in? What do you know about them? Have you been to any of them? Сәйкестендір суреттерді және қалаларды. Қайсы еуропалық елдер бұл қалалар ішінде, яғни қайсы еуропалық елдердің ішінде бұл қалалар. Қараптағандарыңыздай, предлог сөйлемнің соңында қойылады, сұрауы сөзге қатысты болса. What do you know about them? Не білесің жөнінде олар жөнінде. Have you been to any of them? Болғансың ба, олардың біреуінде болсын. Alright, we have here 5 pictures and 5 names of the cities: Barcelona, Copenhagen, Dublin, Paris, Venice. If we look at this, we see the first one, I'm not sure where it is, and the second looks like Venice. And for the, alright, it's a bit difficult to recognize what place could this be. 5, I think, is Chanel. It's maybe Paris. So could be that one is Barcelona, maybe Dublin, and 3 is Paris, actually. We see here. So 5 then could be either Dublin. That's a lot. Okay. Let me translate this into their names. Barcelona, Copenhagen, Dublin, Berlin, Paris, Paris, Venice, Venezia. Read the article and complete it with the cities in A. Оқы мақаланы және толықтыр оны қалалармен Aдағы. Travel survey gives its verdict on European cities. Саяхаттауға арналған опрос береді өзінің verdict, шешімін Европалық қалалар жөнінде. London is the dirtiest city in Europe, says a new survey by travel website TripAdvisor, but it has the best public parks and the best nightlife, according to the survey of almost 2,400 travelers. This is the most dramatic city, is the cleanest city, has the best dressed people, has the best architecture, is the friendliest city. Europe's big cities all have their highs and lows, but they offer travelers a huge variety of culture and sights within very short distances, said a TripAdvisor spokesman. London, ең лас қала Еуропадағы, айтады жаңа жүргізілген опрос travel website, яғни TripAdvisor деп аталатын саяхаттауға арналған веб-сайт бойынша жүргізілген сауалнама айтады. Бірақ ода бар ең жақсы публичный парки, яғни қоғамдық парктер және ең үздік nightlife, кешкі түнгі қала, түнгі өмір. Айтуынша, бұл сауалнама бойынша, яғни 2400 саяхатшыларға жуық, почти сауалнама бойынша, мынау ең романтикалық қала. I think it's about Paris. The cleanest city, ең таза қала. The best dressed people, Copenhagen maybe. Ең жақсы киінген адамдары бар. Has the best architecture, ең үздік архитектурасы бар. The friendliest city, ең досшыл, дружелюбный қала. Еуропаның үлкен қалаларын бар, онда бар өздерінің
жоғарғы және төменгі жақтары, яғни артықшылықтар және кемшіліктер. Бірақ олар ұсынады саяхатшыларға үлкен variety, разновидность, түрлілік, мәдениеттің және sites, достопримечательностей, көретін жерлерді within very short distances, өте қысқа дистанция аралығында, айтады TripAdvisor жүргізушісі. Alright, look at 1 to 5 in the survey in B. Think about your country or continent. Which cities would you choose? Қара 1-ден 5-ке дейінгі сауалнамадағы Б'дағы сауалнамаға. Ойлан жөнінде өзінің елін немесе материгін. Қандай қалалар сен таңдар едің? Look at the bold superlative adjectives in the survey. How do you make the superlative of a one-syllable adjective? Okay. Қара, bold. Қарамен жазылған күшейтпелі сын есімдерге сауалнамадағы. Қалай сен жасайсың күшейтпелі шырайын of one-syllable adjective. Бір буынды сын есім. It is clean. Бір буынды est. So you add est. A two-syllable adjective that ends in y. Екі буынды сын есім аяқталатын y-ға. Friendliest. Friendliest. Яғни бұл жерде y айға айналып кетеді және est жалғанады. A three-syllable adjective үш буынды сын есім. Best dressed. Best dressed is two, actually. Okay. Romantic. Three-syllable is with the help of most. Good and bad, жақсы және жаман. The best and bad is the worst. I don't see it in here though, but let me write it here. Best, worst. Және барлық күшейтпелі сын есімдердің the қойылады. The. Let's go to page 134 to learn more about superlatives and practice them. So here we have examples. Let's read them first. It's the dirtiest city in Europe. Еуропадағы ең лас қала. It's the most popular holiday destination in the world. Ол ең атақты демалыс destination баратын орны әлемдегі. It's the most beautiful city I've ever been to. Ол ең әдемі қала мен когда-либо болған. It's the best film I've seen this year. Ол ең үздік, ең жақсы фильм мен қараған осы жылы. Use the superlative adjective to say which is the biggest, etc. in a group. Қолдан the плюс күшейтпелі сын есімді айту үшін қайсысы ең үлкені тағы басқа группада, топтың ішінде. After superlatives, we use in plus names of places or singular words for groups of people. For example, it's the noisiest city in the world. Соңында күшейтпелі шырайлардан біз қолданамыз in деген предлогты және де атын мекеннің немесе жекеше түрдегі сөздерді группалада, яғни адамдардан тұратын группаларға. Мысалы, ол ең шулы қала әлемдегі, яғни қай жердегі in әлемдегі. Мысалға, in the class деп те айтуға болады, сыныптағы, иә? Ол мысалға жаңағы groups of people, яғни адамдардан тұратын группаларға. Сыныптағы ең үздік оқушы. He is the best student in the class. We often use the plus superlative adjective with the present perfect plus ever. Біз жиі қолданамыз the күшейтпелі сын есіммен және де present perfectте ever сөзімен. Ever деген когда-нибудь деп жаңа айтқан едік. Енді adjective бізде cold, суық, colder, comparative, салыстырмалы түрде, superlative, the coldest, ең суық. Hot, ыстығырақ, the hottest, ең ыстық. Pretty, әдемі, prettier, the prettiest. Beautiful, more beautiful, the most beautiful. Good, better, the best. Bad, worse, the worst. Far, further, the furthest. Қарап тұрсаңыздар, бір буын сөздердің барлығына суффикстер жалғанады. Ал екі буынды және де екінші буын y-ға біткен кезде y айға айналып кетеді. Ал егер де көп
буынды сөз болса, оларға көмекші сөздер қолданылады. Көмекші сөздер қолданылған кезде бізде жалғаулар болмайды. Және дұрыс емес етістіктер, сын есімдер, оларды тек жаттап аламыз. And also here you have A and B for this unit for you to practice. And let's go back to the main page. So pronunciation, word and sentence stress. Underline the stress syllable in the bold adjectives. Астынсыз екпін түскен буындардың in bold adjectives қарамен жазылған сын есімдерде. What's the most beautiful city you've ever been to? Ең әдемі қала сен болған. Beautiful. What's the most expensive thing you've ever bought? Ең қымбат зат сен сатып алған. Expensive. Who's the most impatient person you know? Кім ең сабырсыз адам сен білетін? Who's the most generous person in your life? Ең сен білетін, сенің отбасындағы ең щедрый, қолы ашық адам. What's the most frightening film you've ever seen? Қандай ең қорқытатын фильм сен көрген? Frightening. What's the most exciting sport you've ever done? Қандай ең қуантатын, ең сондай қызықты спорт сен жасаған, айналысқан? Exciting. What's the most interesting book you've read recently? Ең қызықты кітап сен оқыған жақында? What's the most romantic restaurant you've ever been to? Қандай ең романтикалық ресторан сен болған? 2.45 Listen and check. Тыңда және тексер. Listen again and repeat the questions. Және қайтала сұрақтарды. Copy the rhythm. Рифманы қайтала. Which words are stressed? Қандай сөздерге екпін түскен? Сөйлемде де екпін түскен сөздер болады. Олар жоғарғы интонациямен айтылады, және сіздер оны анық естисіздер. Салыстырғанда оларды басқа сөздермен. Alright, now let's do reading and speaking here. Read the article in pairs, answer the questions. Оқы мақаланы, жұп болып жауап бер сұрақтарға. What are the 3 tests? Қандай 3 тест? Do you think they are good ones? Сен ойлайсың ба олар жақсы деп? Which city do you think will be the friendliest or most unfriendly? Қандай қала сен ойлайсың болатын еді? Ең дружелюбный немесе ең недружелюбный? All capital cities are unfriendly or are they? Барлық астана қалалары, яғни астаналар unfriendly. Яғни жылы емес, жалпы or are they? Немесе олар сондай ма дейді. Яғни friendly, дружелюбный ма деген. Big cities often have a reputation for being rude, unfriendly places for tourists. Sunday Times journalist Tim Moore went to 4 cities, London, Rome, Paris, and New York, to find out if this is true. He went dressed as a foreign tourist and did 3 not very scientific tests to see which city had the friendliest and most polite inhabitants. The 3 tests were: the photo test. Tim asked people in the street to take his photo, not just one photo, but several, with his hat, without his hat, etc. Did he find someone to do it? The shopping test. Tim bought something in a shop and gave the shop assistant too much money. Did the shop assistant give back the extra money? The accident test. Tim pretended to fall over in the street. Did anybody come and help him? Үлкен қалалар жиі бар репутациясы болғаны үшін дөрекі, unfriendly, недружелюбный, жылы болмаған мекен үшін туристерге. Sunday Times журналисті Тим Мор барады 4 қалаға: Лондон, Рим, Париж, Нью-Йорк табу үшін, егер бұл шын екендігі. Ол барады киініп шетелдік турист ретінде және жасайды 3 өте ғылыми емес тесттер көру үшін қандай қала бар friendliest, яғни жылы, жақсы, ашық, және ең polite, вежливый, сыпайы inhabitants, тұрғындары бар екендігін. 3 тесттер болды. The photo test, фотомен тест. Тим сұрайды адамдардан көшедегі алуды оның фотосын.
емес тек қана бір фото, бірақ бірнеше. Оның шляпасымен бірге, онсыз, шляпасыз және тағы басқа. Ол тапты ма біреуді жасаудың оны. Шопинг тест, дүкендегі тест. Тим сатып алады бір нәрсе дүкенде және береді дүкеншіге өте көп ақша. Дүкенші береді қайтып артық ақшаны. Береді ме артық ақшаны? The accident test. Бұл жерде инцидент. Тесті происшествие. Тим pretended, яғни притворяется to fall over, құлап қалғанды in the street. Көшеде құлап қалған. Солай жасайды, біреу келіп және көмектеді оған ба. Okay. So you have a communication task here, the friendly city on pages 102 and 107. Also on page 110 for 3 students. So you can read about what happened in New York, Paris, and Rome. Okay, not for 3 students, but it's about what happened in New York, Paris, and Rome. New York, Paris, және Римде не болғандығы жайлы екен. We can go at the end of the lesson. So now listen to Tim Moore talking about what happened in London. How well does London do in each test? Енді тыңда Тим Мордың айтып жатқан жөнінде не болғандығын Лондонда. Қаншалықты жақсы Лондон жасайды бұл әр тестте. Яғни, как хорошо справляется. Тыңда тағы да және жауап бер сұрақтарға. The photo test. Who did he ask first? Кім ол сұрады бірінші, кімді? What did the person say? Не ол адам жауап берді, айтты. What did he ask next? Who did he ask next? Кімді ол сұрады келесі? What happened? Не болды? Where was the tourist shop? Қайда болды? Туристерге арналған дүкен. How much did the bus and keyring cost? Қанша автобус және keyring? Ол бізде кілтке жалғайтын, бізде keyring. Оны қалай айтатын еді? Кілтке жалғап қоятын keychain айтады. Ол қанша тұрды дейді. Қанша ол берді ер адамға. Ол get the right change. Алды ма? Дұрыс change деген қайтарым. Артық ақшаны. Дача. Қайда ол жасады бұл инцидент тестін. Біреу болсын көмектесті ме оған. Ер адам не айтты ол дейді. Think about the nearest big city to where you live. Ойлан жөнінде ең жақын үлкен қала саған сен тұратын жерге. Imagine you did the 3 tests there. Елестет, сен жасадың 3 тестті сол жерде. What do you think would happen? Не ойлайсың болар еді? Is it a friendly city? Ол сондай дружелюбный қала ма? Vocabulary, describing a town or city. Think about how to answer these questions about where you live. Compare with a partner. Ойлан қалай жауап беруді мына сұрақтарға жөнінде қайда сен тұратын. Салыстыр партнермен бірге. Do you live in a village, a town, or a city? Сен тұрасың ба ауылда, қалашықта, немесе қалада? Where is it? Қайда? How big is it? Қаншалықты үлкен ол? What's the population? Тұрғындары қанша? What's it like? Ол қандай? Let's go to page 156 to learn more words to describe. So, where is it? How big is it? Қайда ол? Қаншалықты үлкен ол? Look at the map. Картаға қара. Then read the description of reading and circle the correct words or phrases. Кейіннен оқы сипаттамасын readingтегі және дөңгелекте дұрыс сөздерді немесе фразаларды. Reading is a town in the south or north of England. England бізде Англия. Бізде ол in the north. Reading is here.
Ал south бізде ол оңтүстік. North, солтүстік. I don't know. It seems to me in the middle, to be honest. But let me put it south. Оңтүстікте, Англияның. On the River Thames. On the River Thames or the south coast. River Thames'te немесе south coast'te дейді. Well, to me, it seems like River Thames because I see River Thames here. It is about 40 miles east or west of London. Ол примерно 40 миль шығыста немесе батыста Лондоннан. Well, батыста, west here, yes. It is a small, large town and it has a population of about 250,000. Ол кішкентай, medium-sized, орташа, large, үлкен, қалашық және ода бар тұрғыны жөнінде 250 мыңдай. It is famous for its music festival. Ол атақты өзінің музыкалық фестивалімен, which is one of the biggest in the UK, который ең үлкені дердің бірі Англиядағы, Ұлыбританиядағы. Okay, so you can listen and check by playing 2.46 there. What is it like? Деп біз жалпы сұраған кезде, сын есімдерді характеристикасын сұраған кезде бір нәрсені қолданатын сұрақ. Boring, ішті пысыратын. Crowded, адамдар көп. Dangerous, қауіпті. Modern, заманауи. Noisy, шулы. Polluted, ластанған. Ал opposite бізде қарама-қарсы. Boring, іш пысыратын. Exciting, керісінше немесе interesting, қызықты. Crowded, адам көп. Empty, бос, адам жоқ. Dangerous, қауіпті. Safe, сақ, безопасный. Modern, old, ескі. Noisy, quiet, тыныш. Clean, таза. There are a lot of bars and clubs with loud music. Ол жерде көптеген барлар және клубтар бар, қатты музыкамен. The air is very dirty. Ауа өте лас. There are too many people. Ол жерде тым көп адамдар. The buildings were all built quite recently. Ғимараттар барлығы салынған айтарлықтай недавно, жақын арада. There's nothing to do. Ол жерде жоқ еш нәрсе жасауға. You have to be careful, especially at night. Саған керек сақ болу, әсіресе түнде. Match these adjectives with the opposites in A. Біз оны жасап қойдық. And listen and check your answers to A and B by playing 2.47. Cover the words and look at the sentence. Remember the adjectives and the opposites. Жап сөздерді және қара сөйлемдерге есіне түсір. Сын есімдерді және олардың қарама-қарсы сөздерін, антонимдерін. What is there to see? Не бар ол жерде көретін? Put the words in the right column. Сөздерді қой дұрыс колонкаға. Castle бізде castle сарай, cathedral кафедрал, үлкен шіркеу, church шіркеу, department store торговый центр, market немесе market британша, базар, рынок, mosque, мешіт, museum, мұражай, palace, сарай, shopping center, дүкен центрі, statue, мүсін, temple, храм, town hall, қала, залы. So, religious buildings, яғни діни ғимараттар. Cathedral, church, mosque and temple. Places where you can buy things. Мекендер, қай жерде сен сатып алатын заттар. Market, shopping center, department store. Historic buildings and monuments. Тарихи ғимараттар және монументтер. Castle, museum, palace, town hall and statue. You can listen and check by playing 2.48, and also you can answer to this question, which of the places in A are there or aren't there in your city? Қайсы мекендер A'дағы бар немесе жоқ сенің
қаланды. There is a cathedral in some churches. Яғни ол жерде кафедрал және бірнеше шіркеулер бар. There isn't a castle. Ол жақта сарай жоқ, крепость жоқ. Okay. Now let's go back to our main page and continue the lesson. So you also have writing in here describing where you live. Суреттеу қайда тұратынды. Write a description of the place where you live. Жаз сипаттамасын жердің сен тұратын. There is also a song you can play. Nobody does it better. You can search for it on YouTube. And now let's go to pages 102, 7, and 10 to read about what happened in New York, Paris, and Rome. So let's go. So New York. I asked an office worker who was eating his sandwiches to take a photo of me. He was really friendly and said, "Of course I'll take your picture." When I asked him to take more photos, he said, "Sure, no problem." When he gave me back my camera, he said, "Have a nice day." The shopping test. I went shopping near Times Square and I bought an I Love New York t-shirt and some drinks from two different people. I gave them too much money, but they both gave me the exact change back. I went to Central Park and I fell over. I only had to wait about 30 seconds before a man came to help me. "Is this your camera?" he said. "I think it's broken." Мен сұрадым офис жұмысшысынан, который тамақтан жеп отқан өзінің сэндвичтерін алуды мен фотомды алуын сұрадым. Ол өте дружелюбный болды және айтты, "Әрине, I'll take your picture, сенің суретіңді түсіріп беремін." Мен сұраған кезде одан алуды көбірек фото. Ол айтты, "Әрине, без проблем." Ол қайтарып берген кезде менің камерамды, ол айтты, "Have a nice day, күн сәтті өтсін." Мен бардым шоппингге, Times Square'ге жақын және сатып алдым I Love New York футболкасын және бірнеше сусындар, екі түрлі адамдардан. Мен бердім оларға өте көп ақша, бірақ олар екеуі де берді маған дәл тура сдача, артық ақшаны кері. Мен бардым Централ паркке және құлап түстім. Менде болды тек қана күту жөнінде 30 секундтай, примерно. Before a man came to help me. Бір адам келіп маған көмектескенге дейін. "Мынау сенің камераң ба?" деп сұрады ол. Мен ойлаймын, ол түсініп қалды. Okay, now let's go to this next page about it was on page 107, if I'm not mistaken. So here, Paris. I was standing in front of the Eiffel Tower and I asked some gardeners to take some photos of me. They couldn't stop laughing when they saw my hat, but they took the photos. I went to a greengrocer's and I bought some fruit. I gave the man a lot of euro coins and he carefully took the exact amount. I fell over in the Champs-Élysées. The street was very busy, but after a minute someone stopped and said to me, "Are you okay?" He was Scottish. Мен тұрған едім алдында Эйфель башняның және мен сұрадым бірнеше gardeners, бақшашыларды, сол жерде бақшада істейтіндерді, алуын бірнеше фотоның менің. Олар тоқтата алмады күлгенін, олар көргенде менің шляпамды. Бірақ олар алды менің фотомды. Түсіріп берді фотомды. Мен бардым greengrocers'ке және сатып алдым біраз жемістер. Мен бердім ол адамға көп евро монеталарын және ол байлап алды дәл ақшаны, яғни нақты сумманы. Мен құладым Champs-Élysés'те, бұл көше өте busy, занятой болатын. Бірақ біраз кейін, бір минуттан кейін біреу тоқтады және айтты маған, "Сен де бар, дұрыс па?"
Ол шотландық болды. Okay, now the last one on page 110. So, Rome. Rim. I asked a very chic woman who was wearing sunglasses to take some photos. She took a photo of me with my hat on, then without my hat, and another photo with my sunglasses. Then she asked me to take a photo of her. I bought a copy of the Times newspaper from a newspaper seller near the railway station. It was €3. I gave the man €4 and he didn't give me any change. I went to a busy street near the station. When I fell over, about 8 people immediately hurried to help me. Мен сұрадым өте сондай әдемі киінген әйелді киіп алған sunglasses. Күннен қорғайтын көзілдіріктер киіп алған, ал біраз фото. Ол алды фото менің шляпаммен, кейін менің шляпамсыз. Кейін тағы бір фото менің көзілдіріктеріммен. Кейін ол сұрады менен алуын фото оның фотосын алу. Мен сатып алдым копиясын The Times газетінің newspaper seller, яғни газет сатушыдан, жанында railway station, поезд станциясында жақын. Ол €3 болатын, мен бердім ол адамға €4 және ол бермеді маған ешқандай артық ақша. Сдачаны қайтарып бермеді. Мен бардым өте busy street, өте адамы көп көшеге, станцияға жақын. Мен қылған кезде примерно 8 адам бірден асықты көмектесуге маған. Alright, that's it for this lesson. Thank you so much for your attention if you listened until now. And bye.